Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін әдебиеттік оқу 91-ші сабақ. Бүгінгі тақырып дельфиндер. Бүгінгі сабақта кейіпкерлердің мінез-құлқы мен іс-әрекетіне баға бересің. Бірінші тапсырма: дельфиндер туралы қажетті деректерді біліп ал. Оларды суреттегі дельфинді сипаттауда қолдан. Дельфиндердің дене пішіні шымыр келеді. Ұзындығы 1 метрден 10 метр аралығында болады. Дельфиндерді балық деп айта алмаймыз. Олар кит тәрізді сүтқоректілер қатарына жатады. Дельфиндер топтасып өмір сүреді. Екінші тапсырма: мәтінді түсініп оқы. Дельфин. Болған оқиға. Суасты жартастарының арасындағы жолды тек дельфин ғана білетін. Кеменің келе жатқанын сезісімен көмекке асығатын. Сақ бол, бұғаз өте қауіпті, соңымнан жүріп отыр дегендей, басқару тұтқасындағы кісіден көз алмай қадала қарайтын. Кеме соңымнан келе ме, жоқ па дегендей артына қарайлаған дельфин кеме алдында жүзіп отыратын. Бұғаздан аман есен өткен теңізшілер қуаныштан дельфинге қолдарын бұлғап, сәлем деп шуласып жататын. Бұл жолы бұғазда пингвин атты кеме пайда болды. Әдеттегідей дельфин көмекке шықты. Бірақ бір жауыз әрі ақымақ адам палубада тұрып оған винтовкамен оқ атты. Сөйтіп ол дельфинді жаралады. Ашуланған дельфин тереңге сүңгіп жоқ болды. Оны 1 ай, 2 айға дейін ешкім көрмеді. Сонан соң қайтадан пайда болып, тағы да адамдарға жол көрсетіп жүрді. Тек пингвин атты кеме бұғазда жартасқа соғылып, апатқа ұшырады. Үшінші тапсырма: мәтінге сүйеніп 112-ші беттегі суретті әңгімеле. Бірінші суреттен нелерді көріп тұрсың? Кеме қалай аталады? Тағы қандай кеме атауларын білесің? Пингвин кемесі не себепті апатқа ұшырады? Бірінші суретте теңіз, пингвин кемесі, жартас және дельфин бейнеленген. Екінші кеме пингвин деп аталады. Титаник, Санта-Мария кемелерін білемін. Үшінші пингвин кемесі не себепті апатқа ұшырады? Себебі кемедегі адам жол көрсететін дельфинге оқ атады. Ашуланған дельфин тереңге сүңгіп жоқ болады. Үшінші тапсырма: дельфин өте ақылды, мейірімді, нағыз дос. Осы пікірге мәтіннен дәлелдер келтір. Бірінші, дельфин адамдарға көмектеседі, кемеге жол көрсетеді, кемеге қауіп төнсе алдын ала ескертеді. Бесінші тапсырма: мәтінде қатыгез адам туралы айтылған. Жолдарды тауып қайталап оқы, оның іс-әрекетіне баға бер. Әдеттегідей дельфин көмекке асықты. Бірақ бір жауыз әрі ақымақ адам палубада тұрып оған винтовкамен оқ атты. Сөйтіп ол дельфинді жаралады. Ашуланған дельфин тереңге сүңгіп жоқ болды. Дельфинге оқ атқан адамның іс-әрекеті дұрыс болмады. Ол кемелерге жол көрсетіп жүрген дельфинді жаралады. Соңғы 6-шы тапсырма: әсіресе балалармен ойнағанды жақсы көретін дельфиндерге ризашылығыңды 3 сөйлеммен білдіріп көр. Сенің мейірімділігің мен ақылдылығың мені таң қалдырады. Екінші, адамдарға деген қамқорлығың үшін алғысым шексіз. Үшінші, сенің бар болмысың табиғаттың керемет сыйы.